Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздерге ұнсыз жасалынатын пайдалы әрі дәмді пирогтың рецебін ұсынамын. Асқабақ және де сүзбемен, яғни творогпен жасалынады. Өте оп-оңай. Ал кеттік, бірге жасайық. Қажетті заттарды көрсетіп қойдым және де описание бөлімінде қанша мөлшерде керек екені жазылған. Алдымен асқабақты жуып, қабығын аршып, теркадан өткізіп аламыз. Апельсиннің цедрасы керек болады. Ол үшін апельсиннің қабығын терканың майда жағынан өткізіп аламыз. Негізі қоспасаңыздар да болады, міндетті емес. Теркадан өткізілген асқабаққа қант, тұз, апельсин цедрасы, қаймақ, манка, жұмыртқаны қосып, жақсылап араластырып, 5-10 минутқа қойып қоямыз. Енді сүзбеге тұз, қант, манка, ванильді қант, қаймақ және жұмыртқаны қосып, жақсылап араластырамыз. Формаға алдымен сүзбелі массамызды біркелкі етіп салып шығамыз. Форманың жан жағына кішкене сұйық май жағып жіберуді ұмытпаңыздар, піскен кезде жабысып қалмас үшін. Енді үстіне асқабақты біркелкі етіп салып шығамыз. Кейін сүзбелі массамызды саламыз. Содан кейін қайтадан асқабақты салып, солай слоймен барлығын салып шығамыз. Салып болған соң 180 градуста қызып тұрған пеште шамамен 40-45 минуттай пісіреміз. Өздеріңіздің пештеріңізге қарайсыздар. Енді бастысы асқабақ езіліп толығымен пісуі керек. Қараңыздар достар, қандай әдемі күшті болып пісті. Таңғы асқа өте жақсы вариант. Егер де тәттісі аздау болып жатса, бал немесе топинамбур сиробын үстіне құйып жесеңіздер өте дәмді болады. Осы рецептпен жасап, комментарийге қалай шыққанын жазып кетіңіздер достар. Сіздермен болған назым, мені қолдап, лайк басып, комментарий жазып қойыңыздар. Рахмет.